Құрметті жас ұрпақ. Мен қазіргі жастарға рухани азық болатын афоризмдерімді айтайын, ойға түйіп алсаңыздар. Адам нәсілін жер бетінде баяндатып тұрған бірден бір күш мейірім мен рахым ғана. Адамдар діл болса, өмір әрқашан діл. Қандай заманда да өз бақыты жолында күресе білмейтін адамның өз өмірін мазмұнды, мағыналы ете алуы еш мүмкін емес. Мақтау мен масаттану даусыз мойындаудың күнгей беті де, күндеу мен қызғаныш көлеңке беті. Арлы адам ең күшті адам. Өйткені ол өткінші бақыттың, өткінші қайғының ырқына мойын ұсынбайды. Сондықтан оның тағдыры қиын болуы, ауыр болуы мүмкін, өкінішті болуы мүмкін емес. Қандай заманда да өз бақыты жолында күресе білмейтін адамның өз өмірін мазмұнды, мағыналы ете алуы еш мүмкін емес. Мақтау мен масаттану даусыз мойындаудың күнгей беті де, күндеу мен қызғаныш көлеңке беті. Есептесек уақытты есептейік. Адам мен адамзаттың армандары ешқашан аласармайды. Назарларыңа рахмет. Тағы да менің афоризмдерімді тыңдағыларыңыз келсе, Серікқалиқызы Қарақаттың жасаған жасанды интеллект видеоларын қараңыздар.